қостанай облысында 550-ге жуық елді мекен болса, соның 1/3-і ғана орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Мысалы, Қарабалық ауданындағы ауылдардың 70%-і әлі күнге тіршілік нәріне зәру. Мемлекет басшысы ауыз су мәселесін 2023 жылға дейін толық шешуді тапсырған болатын. Президент жүктеген міндеттің жергілікті жерде қалай жүзеге асып жатқандығы туралы тілшіміздің репортажында. Амангелді Нуркин Қарабалық ауданындағы Надеждин ауылының байырғы тұрғыны. Ес білгеле тасымал суды тұтынып келеміз дейді ол. Ақылы ауыз судың текшеметрі 500 теңге, бау-бақша, мал суаруға қажетті техникалық суды да сатып алады. Тасып ішіп жатырмыз суды. Қысы күні өте қиын. Өйткені мынау жолдар бітеліп қалғанда, кейбір кезде 3-4 күн су болмайды. Қазір су келейін деп жатыр дейді. Қазып жатыр, көріп жатырмыз. Өте қуаныштымыз. Су келсе, халықтың тұрмысы жақсы еді. Онда мал ұстаймыз көбірек. Шынымен қазіргі кезде Қарабалық ауданындағы Надеждин, Бөрлі, Рыбкин ауылдарына су құбыры тартылып жатыр. 2 жылға есептелген жоба келер жылдың шілде айында толық аяқталмақ. Одан кейін ірі елді мекендер Боскөл мен Станционный селосын орталықтандырылған су жүйесіне қосу жоспарда тұр. Оның сыртында шағын елді мекендерді ауыз сумен қамту үшін президентіміздің 2023 жылға дейін 100% барлық елді мекен ірі кіші көлеміне қарамай орталықтандырумен сумен қамтылсын деген тапсырма бар. Соны орындау мақсатында қазір жол картасын әзірлеп жатырмыз. Сол 2-3 жылда, сол 23 жылға дейін толық жүзеге асыру сондай мақсат біздің алдымызда тұр. Ал облыс бойынша алдағы 2 жылда 6 елді мекенге жаңадан құбыр тартылып, 8 ауылдың су жүйесі қалпына келтіріледі. Бұл мақсатқа бюджеттен 8,6 миллиард теңге қаралған. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар, Қостанай облысы.